Бәріне сәлем, достар! Бүгін мен сендерге сен қандай таңдау жасайсың ойынын жасадым. Барлығы 20 таңдау, ойлануға 7 секунд уақыт берледі. Ендеше кеттік. Сен қайсын таңдайсың? Бір тілекті дәл қазір жасау, немесе 3 тілек, бірақ 10 жылдан кейін. Уақытты тоқтата алу, немесе ұша алу. Кез келген заттың суретін өшірсең өмірден кетіру, немесе кез келген заттың суретін салып шын затқа айналдыру. Өте қиын таңдау. Тегін Макдональдс, немесе тегін көкөніс жемістер. Бірінші жаман жаңалық есту ме, әлде бірінші жақсы жаңалық естуді таңдайсың ба? Телефондағы бітпейтін заряд, немесе бітпейтін память. Бұл да өте қиын таңдаулардың бірі екен. Кез келген жерде тегін Wi-Fi, немесе кез келген жерде тегін кофе. Тұзды таған ба, әлде тәтті таған ба? Сүт ішу ме, әлде алма сусынан ішу ме? Менің ойымша бұл көбісі үшін қиын болар. Велосипед әлде самокат? Мен велосипедті таңдайтын едім, ал сен ше? Әдемі болу ма, әлде күлкілі болу ма? Есту қабілетіңді жақсарту ма, әлде көру қабілетіңді жақсарту ма? Мотоцикл немесе көлік? Менің ойымша көбісі көлікті таңдайды. Сатып алынған сыйлық ба, әлде қолдан істелген сыйлық ба? Тегін бітпейтін тамақ, немесе тегін интернет? Өте жылдам болу, немесе өте мықты болу? Мысықтармен сөйлесе алу ма, әлде иттермен сөйлесе алу ма? Меніңше бұл ең қиын таңдаулардың бірі. Отты басқара алу, немесе суды басқара алу? Көрінбейтін адам болу, немесе су ішінде демала алу? Мен көрінбейтін адамды таңдайтын едім, сен ше? Осы видеоға лайк басу, немесе арнаға тіркелу? Осымен бүгінгі видеомыз аяқталды. Сіздерге қызықты болды деп ойлаймын. Назарларыңызға рахмет. Егер видео ұнаған болса, арнамызға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше!